Сәлем достар, сіздермен бірге Сабико Штока арнасы. Достар, бұл видеоның тақырыбы блогер қыз деп аталады, бірінші бөлім. Яғни достар, мен деген осы жылы сабақ бастағаннан бері жоқ болып кеткен болатынмын, және де оның себептері бар. Мені уайымдамаңыздар, мен қайтып оралдым. Ендеше біз бастаймыз, кеттік. Не болып жатыр өзі? Ой, будильник екен ғой. Мен үшін таң азан будильник қойып қойдым екен. Мен бүгін продуктыға барам деп едім ғой. Онда бірінші ваннаға түсіп, бет-қолымды жуып алайын. Мә кеше реклама еткен суши пиццалар қалып кетіпті ғой, жақсы болды. Мына бургерді заказ етіп алдым. Так, қазір тез тамағымды ішіп алып, продуктыға барып келуім керек. Үйде продукты бітіп жатыр. Так, енді продуктыға барып келейін. Стоп, мен бірден ұмытып бара жатқан секілдімін. Ақшамды ұмытып бара жатыр екен ғой. Бәсе бірден ұмытып бара жатқан сияқты екен. Есікті құлтып кетейін, аты ішке біреулер кіріп кетер. Қычық. Мә, осы магазинді жақсы көрем ше. Бірақ ішінде адам көп болмаса екен, аты суретке түсейікші деп берекемді алып кетеді. Мақыл ішіне кірейін. Осы екінші этажда күшті көп заттар бар. Аты бірінші этажда көп заттар жоқ. Мынау мен жақсы көретін маршмеллоу емес пе? Екеуін де алып алайыншы. Аты бітіп қала береді үйде. Мына жақта енді маған ет керек. Диана ханым, бұл сіз бе? Фотоға түсіп алсам бола ма сізбен? Мен сіздің фанаткаңызбын. Иә, жарайды, әрине. Мына жаққа қоя тұрайын. Не, Диана деме? Так, ол мұндай магазинге келуі мүмкін емес вообще. Барып көрейінші, сол Диана ханымға ұқсайтын біреу шығар. Диана ханым, бұл сіз бе? Сізбен фотоға түсіп алсам болады ма? Әрине, келіңіздер, фотоға түсіп алайық. Не, Диана дейді? Осы блогерлер не бітіреді камераның алдына кеп тамақ жеп сөйлегеннен басқа, реклама істегеннен басқа түк бітірмейді ғой. Сонша өлердей фотоға түсіп жатқандарын қарашы. Не? Бұл не деп жатыр? Сонда осының барлығын мен TikTok видеомның арқасында тапты деп ойлаймын. Олардың шындықты білмейтіні өкінішті. Ал шындығына келгенде ақша беріңізші, өтінем, ақша беріңізші, менің қарным өте аш. Кетшең, мен уақытым жоқ сен сияқтыларға. Енді амалым жоқ ақша сұраудан басқа, мен қарным өте аш. Ақша беріңізші, өтінем. Жақсы, мә ала ғой. Рахмет сізге. Сәлеметсіз бе, ақша беріңізші маған, өтінем. Менде бәрі Каспи ренжіме. Сәлем. Сәлем, сен кімсің? Наны мамам саған берсін деді. Сен мороженое жеп көргенсің ба, балмұздақ? Жоқ, мен ондай жеп көрмегенмін. Мен оны сатып алатын ақшам жоқ, магазинде тегін бере қоймас. Онда наны ал. Басқа зат алып қойма, мороженое ал, окей? Жарайды, рахмет саған. Сау бол. Сәлеметсіз бе, әпке? Саламатсың ба, не болып қалды? Ата-анаңды жоғалтып алдың ба? Жоқ, жаңа сіздің хабарландыруыңызды көріп едім, осы жақта шашылып жатқан қоқыс бар дейді, соны жинаса ақша берем депсіз маған. Жинағанда ақша бере аласыз ба? Маған ақша өте қажет. Әрине беремін, ана жақта шашылып жатқан мусорлар бар, соны барып жинай бер. Рахмет сізге. Осы өзімнің коробкама жинай берейінші. Коробкамды мына шетке қоя тұрайын. Мен жинап алам дегенше осы жерде тұра берсін. Су! Вау, ура, мен су таптым. Мен су ішпегеніме қанша күн болды, прям шөлдеп кеттім. Мә, тастап кеткеніне рахмет, кім тастап кетсізде. Жақсы, ана жақ шынымен шашылып жатыр екен, тез жинап ақшамды алайын. Мына суды өзіммен бірге алып кетпесем, аты менде су алатын ақша да жоқ. Так, осы жерді жинай берейін, осы жартысын жинап біттім. Аты менің анамның еміне көп ақша керек әлі. Көп ақша берсе дұрыс болар еді. Мусордың ішінде жап-жасыл не тұр? Ақша! Ура, мен жинап жатыр едім, как раз, бірақ аз екен.
Ну, бәрібір артық етпейді. Тез жинап ақшамды алайыншы. Асығып бара жатырмын, менің анамның еміне қатты ақша керек. Әпке, көріп тұрғаныңыздай мен тап-таза ғып жинап қойдым әдемі қып. Енді ақшамды бересіз бе? Әрине, мінекей сенің ақшаң 40 000 теңге. Не, әпке, бұл соншалықты көп қой? Жоқ, көп емес, мен 40 000 теңге берем деп жазып қойдым ғой. Онда рахмет сізге. Рахмет сізге, ақшамды бересіз бе? Мінекей сенің ақшаң. Ала ғой. Рахмет әпке, маған ақша деген прям керек. Рахмет сізге көп-көп. Оғаш жоқ, бара ғой енді. Ол қызға жаман жаным ашып кетті. Бұрын да мен де дәл осылай жүргенмін. Күріпканың сыртында анамның еміне деп жазылып тұрған соң, аяп 40 000 теңге бере салдым. Негізі мен 400 теңге берем деп жазып қойған едім. Бұрын да мен де дәл осылай болып жүрген кезде 200 теңге берем деп біреу жазып қойған. Бірақ маған ол алаяқ 100 теңге беріп алдап кеткен. Ол кезде мен сан танымаймын. Так, осы ақша анамның еміне жетсе екен. Тоқтаңызшы әпке, тоқтай тұрыңызшы. Не болып қалды? Алдына сіз едіңіз ғой, менің анамды қарап жатқан дәрігер. Сіздің анаңыздың аты жөні кім? Менің анамның аты Айгерім. Иә, не болып қалды? Айтпақшы, бүгін операция болады негізі. Иә, мен керекті ақшаны жинап келдім, мінекей. Санап көріңізші, жетеді ме екен? Не, мынау ақша жетпейді ғой? Жоқ, әпке, маған керекті суманы айтыңыз, мен бүгін жинап бере алатын шығармын. Маған айтыңызшы керекті ақшаны. Жоқ, операцияны болдырмаймыз. Мінекей, ақшаңды ал да, көзіңді жоғалт. Жоқ, әпке, кет дедім мен саған. Енді мен не істеймін, анамсыз? Ой, балақай, сен не үшін жылап отырсың, кім тиісті? Маған бір Айгерім деген анам операция болайын деп жатыр еді, бүгін соған ақшаң жетпейді деп бір апай ана жақта ұрсып берді. Айгерім деген анаңды мен танимын, оның операциясына 50 000 теңге керек еді ғой, ол қанша теңге керек деп айтты? Ол 25 миллион керек деп айтты. Не? Оның басы жасамай ма? Ол не үшін өмірі адамдарды сөйтіп алдап кете береді? Оған негізі операциясына 50 000 теңге керек қой. Бәсе, көбінесе адамдарға операциясына 50 000 теңге болады, сол қалай олар 50 000 теңге таба алмай қалады деп жүрсем, алдап жүр екен ғой барлығын. Жүр кеттік. Мен сенің анаңа как раз операция жасауға кетіп бара жатыр едім. Жүр кеттік. Сен де бірге барасың менімен. Жарайды апай, негізі мен де жарайды, жүре ғой, сол жаққа барып ақшаңды санаймыз. Жарайды. Жүре ғой. Мына емес пе Мариям деген? Мариям, сен бүгіннен бастап жұмыстан шықтың. Не үшін? Мен вообще-то жұмысымды нормально істеп жүрген адаммын. Клиенттерден сен деген операцияға 50 000 теңге керек болған екен ғой негізінде. Сен 25 миллион сұрап жүргенсің. Мен өзімнің жұмысымды нормально істеп жүрген адаммын, если что. Енді осы менің айтқан сөздерімнің барлығын анау Мақпал деген хирург врачымызға, басты врачымызға айтатын болсаң, сен көзіңді құртамын, түсінің бе? Не, сен бүкіл клиенттермен осылай сөйлесесің ба? Қызда бар ғой, керекті ақшасы 60 000 бар, вообще-то. Сен осылай сөйлесесің ба не? Осы сөздерімді енді қазір менің Мақпал деген врачқа айтатын болсаң, сенің көзіңді точно құртамын. Сенің айтып тұрған Мақпал врачың менмін, вообще-то новыйдан келген. Не? Негізі мені кешіріңізші. Жоқ, сен бүгіннен бастап жұмыстан кететін боласың, түсінің бе? Жоқ, мен кешіріңізші, енді қайталанбайды. Жоқ, мына шеттен көзіңді жоғалт, болды, бүгіннен бастап жұмыстан шығасың.
Не, жоқ, мені кешіріңізші, өтінемін. Жоқ, көзіңді жоғалт бар. Жүре ғой қыз, қазір сенің анаңа как раз дәл қазір операция жасайын деп жатырмыз. Жүр, ақшаңды берейік. Жақсы, сізге рахмет, әпке.